Кезде тупойшыларыма сол мұғалімнің сабағына кіріп, ондан да бүгін кафетану сабағына барайық. Сөйтіп бір ойнап күліп қайтпадық па жігіттер? Гәпіме қосылатылар қане қолын көтерсін. Мен қосыламын. Қабыл, сен жүді ақылы жігітсең де. Сен біздерден де сауатлысың. Сенің осы кафетануға баруың он магистратураға арзиды. Мені де есеп қалыңдар? Кәміл, сен кәміл инсансың. Екінші курс болуыңа қарамастан, сенің ақылың бәлеге жетеді. Мынау таяр бакалавр ғой. Шетелде бір ертек бар екен. Бір бар екен, бір жоқ екен. Бөрі бакалавр екен. Түлкі әжептәуір екен. Қарға какалавр екен. Шымшық шакалавр екен. Кептер болса, магистр екен. Кейіні де болар екен. Кейіні не болады ғой, ертек тамам болады екен. Яқ, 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 яқ. Ертектің дауамы бар. Сол сен айтқанның ертек қаһармандары, түлкі, бөрі, қарға, шымшық, кептер кім екен дейін бе? Кім екен? Олар бізлерге ұсаған сабақтан қашқан студенттер екен. Демек, сабақтан қашқан студенттер бакалавр, магистр болар екен де. Әлбетте, олар расписениеде жоқ сабақты өтеді. Мысалы, кафетану, бартану, ресторантану, шаутану, ең бастысы қызтану дегені. Әй, бір данышпан мұғалім айтқан екен. Түске шекем, бізлер студентлерге үйретеміз. Ал түстен кейін олардан үйренеміз деп. Жігітлер, бізлер сондай қылайық, азаннан кешке шекем бізлерден үйренсін де. Өзлері бізлерге імтихан тапсырсын. Кәп тамам. Жігітлер, бүгін бақамаған көгінен бері жіберді. Бір кафеге барып, ойнап күліп қайтпаймыз ба? Студентлік алтын дәуірі деген ұсы екен де. Яқ, яқ, яқ. Студентлік көклемзарлық дәуірім. Ане бұл дұрыс болды. Өткен әсірде докторлар айтысып қалыпты. 21-ші әсірге қайсы кеселі өтеді екен деп. Көкжетел дегені ұтып шықты. Соның үшін жүрін кафеге кет. Ассалаумалейкум, Ямин аға. Уалейкум ассалам. Қалай, Хатира хан? Мен Хатира деген атымды әлі қашан ауылдағы ұмытқанман. Заманауи атым Катерина екен жақсы білесіз ғой, Яминшек аға. Неге Хатира дей бересіз? О, кешір, кешір. Катерина ханым, клиентлер қалай? Көп пе? Супер байғатшылар келмей қалды. Клиентлеріміздің көпшілігі студентлер. Кіріп келеді, столға отырса стипендиясы бір салатқа да жетпейді. Өзлерінше жеп, ішіп, керіліп отырады. Есеп кітапқа келгенде, бір-біріне қарасып, ейдеп қарап қалады. Кенен паспортын, студентский билетін залаққа қояды да, кімнен тұр қарыз алуға кетіп қалады. Бір жылдан бері тұрған паспортлар да бар. Төлеуден қашып жүр. Яқшы. Оны бұны қой. Катерина. Азір үш жігіт келеді. Біреуінің папасы супер байлардан. Ата Исмаил. Жақсы таныйман.
balasının ата Әділ. Солар аз келіп машинадан түсіп атыр. Оларды қалай болмасын іліндіруіміз керек. Катерина, қызларын болса шақырып қоя бер, яқшы ма? Олар менің болашақ наркоманларым болу керек. Не, наркобизнес өліп деп біздер де өлуіміз керек пе? Яқ. Бұл байбатшаларды іліндіріп, сауып ішуіміз керек. Түсіндің бе? Бұл жағын өзім окей қыламын. Сіз кешкі сағат 9-ды күтің. Мен бұл байбатшаларды кайф қылып, уколын ұрып, тайын қылып қоямын. Бұл жағы өзіміздікі. Не первіден замышым. Катеринушка! Сен болады ғой. Я меншік аға. Катерина бір сөйлейді. Тамам. Бұл басқа гад. Мен кеттім онда. Балалар да келді. Келе берсін. Мен таяр. Қызлар да таяр. Онда саған сен. Мархамат жігіттер, қош келіпсіз. Қане, төрге отың? Ау, бұл 6 адамлық екен ғой. Бізлерге 3 адамлық керек еді. Зияны жоқ, қалғанын бостыра берсін. Не білесіз, қызлар кеп қалуы мүмкін. Және кім біледі, жасылық, шоқлық дегеніндей. Жақсы болар еді, я? Қызлар жаман болмайды, пал болады, пал. Қане, онда үсерге отыра ғойық. Набада аспаннан аппақ кептерлер кеп қалса, стол тасып жүрмейміз. Қане, отыр. Қане, жігітлер, не бұйырасыз? Нелеріңіз бар? Міне меню. Сіз не қалесеңіз, хаммис бар. Онда бізлерге бір мясо по-тайски, салатлардан. Китайский салат, оливье. Кейін цезарь айта қояқ. Ішуге не бұйырасыз? Бір күні біреу қонақтан арақ ішесіз бе, коньяк ішесіз бе десе, пиво да ішемін деген екен. Біздерге екі шеше арақ пенен супу алып келе ғой. Болғаны ма? Әзірше сол болады. Жүда зор кафе екен. Суретлерді әжайып. Мен сіздерді осы уақытқа шекен бір жаман жерге апардым, башекітілер. Яғау, ана күнгі Дарияның бойындағы ресторанам сор еді ал. Нашной барды айтпайсаң ба? Ана қыздардың бірден шешініп кетіп ойнаулары. Ере көз алдымнан кетпейді. Жігітлер, жағы ғапыңызге періштелер аумен деді ма, менің досларым келді. Олардың барлығы үлкен адамлардың қызлары. Не дейсіз? Ау, жігітлер, не дейсілер? Ауама яяқ ба? Бағынаға айтқанымдай, аппақ кептерлер кеген құсайды. Аурудың тәуір болғысы келсе, тәуіп өз аяғымен келеді деген. Бақыт құсы басымызға қонса, сені білмедің, мен ауа. Сен не? Өзімнің бақыт құсым бар. Бірақ сөйлесіп отыруға болса, мейлі, қарсы емеспін. Гап жоқ, бірақ айтып қояйын. Егер де тіл табысып қалсаңыз, бір жылдан кейін құлағыңызда сотка, балаларыңыздың аузында соска менен келесіз. Өзім осы жерде бесік тойларыңызды өткеріп беремін. Қабыл, асықпа. Жаңағы ақ кептерлер келсін, бірге отырып ашамыз ғой. Бопты, бес проблем. Жігітлер, мынау кафеміздің есабынан. Мархамат, міне қызларым. Омрат етің. Келдің, отырын. Қане, отырын.
Бопты, жақсы отырын. Болады, рахмет. Енді қарындас, атыңыз кім еді деп отырмай, сразу танысып қойса. Менің атым Әділ. Менің атым Эльмира. Менің атым Қабыл. Замира. Қабыл, менің атым кім еді? Ұмытып қалдым. Сенің атың Кәміл. Ала, Кәміл. Камила. Әне танысып та алдық. Сіздер және ойлап қамаң, бұл жігітлер кафеме кафе жүретұғын анандай жігітлерді. Ау, біздер бүгін рухилық сабағындамыз. Яғни, кафе тану сабағына кіру, әм сіздердей қызларменен танысу. Бізлер де группаласыларымыз. Бірақ бүгін бізлер қоян тану сабағындамыз. А, шаруашылықта оқисыз ба? Яғау, сабақтан қоян болуды айтып атырмыз. Сіздер де бізлер де екенсіз қо. Қоянлар көкілімзарда шығасыппыз қо, ә? Кеуіл-кеуілге. Тіл. Тілге тұр ұқсайды. Хау, оған елі ерте емес пе? Демек ертең? Ертеңге қалмас. Тұры. Мен Замиран ғапіне қосылама. Бүгінгі істі ертеңге қалдырсаң, күна болады. Шарап ішсең, ақылдана менен іш. Я, күл жүзлі, қасы қара менен іш дегеніндей. Іші толы ақыл шишаларды ашып, азғантай-азғантай ақылдан алып отырайық. Кейін ғапіміз өз-өзінен алысып кете бермей ме? Біріншіге тілек айтпаймыз. Хәме өз атының мәнісін айтады. Тос есіменен дегендей, менің атым Кәміл, шетік инсан дегені. Менікі Камила, арабша үлкен дегені. Менің атым Әділ, яғни әділ судлау дегені. Менің атым Эльмира, елдің әмірі дегені. Қазірше өзімнен басқа ешкімге сөзім өтпейді бірақ. Менің атым Қабыл, қой аузынан шөп алмаған баламан. Менің атым орысша Замира, тынышлық үшін ішеміз дегені. О, сенің атың зор екен. Қане онда соның үшін аламыз, тынышлық үшін. Замира үшін. Атларымыз қызық-қызғай. Бір-біріне ұқсас. Міне, сіздердікі де бір-біріне ұсайды. Бір төрт қатар қосық келді, айтайын ба? Айтым. Әділ Эльмира, Кәміл Кәмила, Қабыл Замира. 20 жылда ұшырасып тұрма. Қандай жақсы ә? Біздерді құдай ұшырастырған ұқсайды. Конечно, құдай знайды өз жұмысын. Бәлкім, Каминаны Эльмираға, Кәмілді Кәмилаға, Қабылды Замираға деп маңлайымызға жазып қойған шығар. Маңлайына жазып қойғанын қалай білуі мүмкін? Қалай білуі мүмкін? Жігітлер, қасыңыздағы қызлардың оң қолынан үш мәрте сүйсеңіз, бәлкім мәлім болып қалар? Үш мәрте қолынан сүйгенше, бір мәрте ләбінен сүйсең. Маңлайындағы жазулар өзіне өзі шығып қалмас па екен? Әй, бұзба. Мір Темір өзінің қойын дәптерінде былай деп жазған. Шенге жан дедім, қайнымау деді. Сатқа жан дедім, қинама деді. Бері кел дедім. Жас баладай айнама дегенінде, дәрі айнымаң жігітлер. Маңлайыма не жазылғанын жүда хачы ұзынайды. Менің де білгім келіп тұр. Вот что, менің маңлайыма Қабыл менен Замира, Ромео мен Джулеттаға ұсап жазылғанын кеулім сезіп тұр. Ләйлі менен Фархаттай, Мәжнум менен Ширіндей. Мәжнум менен Фархаттың орны келіспей қалды ғой, Эльмира хан? Қабыл, елі Эльмира айтып болмай атырып, аузын жауасаң. Эльмира дұрыс айтып атыр. Ләйлі менен Фархат, Ширін менен Мәжнум. Олар паша болғаннан кейін, мейманға барған.
Sonda Farhat'tın katını şiirin Majnun menin. Majnun'un katını Layli Farhat menin turadı. Solay mı? Solay. Vay bu adil. Gapke ton basına kalpak kiydirip jibered ekensiz. Вот дипломатия. Сіздер менің отырғаныма қуаныштымын. Алло, Ямина аға. Хаммесі окей. Ал жігітлер, қызлар, үшінші рюмканы құямын. Қане? Үшінші рюмка? Нені дұрыс сөйлеу керек? Сырлы талпыныз, жүректер жиз-жиз, пайызлы өтсін кешеміз, соның үшін ішеміз. Ішеміз. Эльмира Әділ, Замира Қабыл, Камила Кәміл. Қане соның үшін ішеміз? Қане ішеміз! Ішпегенге үйретеміз, үйренбесе көрсетеміз. Әділдің қапынен кейін бір нәрсе есіме түсіп кетті. Бір кітапта оқыған едім. Бірінші ұшырасуда отырған жігіт пенен қызлардың арасында төртінші рюмкадан кейін бір карамат пайда болады екен. Менің өмірімде сыра ондай болмаған. Мына рюмканы қатты ішкім келіп тұр. Онда осы рюмканы таң қаларлық уақия болу үшін алайық. Алайық, алайық. Онда Хамме танысыға. Қане кеттік. Болды. Ассаламу алейкум, Алпысбай Аманиязович. Базарбай Сәрсенбаевич, қалайсыз? Рахмет, жақсы, келін. Қалай, денсаулықтар жақсы ма? Рахмет. Оқушылардың оқуға қатынасы қалай? Ата-аналар жиналысы болып атыр ма? Студенттердің ата-аналарымен ұшырасып тұрмыз. Көз тимесін. Институтымыз жақсы, әжайып, ақылы жастар келіп атыр. Әдеме олардан үлкен алымнар шығады. Олар Құда қалесе көп жұмыс қылып дүниені лал қалдырады. Хәмеміздің де мақсатымыз бір. Жақсы қадырларды шығару. Жастарды білімлі, ілімлі қылып. 3-4 жылдан бір ілімпаз шығып тұрса, халықтың бақыты емес пе? Дұрыс айтасыз. Әлішер Науайы, ғазелер сұлтаны. Гәп сонда да. Міне, солардың қатарына біз бүгін кімлерді қосаламыз? Яғни, демекші мен студенттерден. Менде бір 3 студент бар. Құда қалесе соларда үмітіміз үлкен. Аты, фамилиялары кім мен жазып қалайын? Біреу екінші курстан Әділ Саттарып, астапыралла, мие диктамыға осайды. Хәм мен нәрсен сонда етіп майда шидестен ядлап ертеңіне айт береді. Бұндай памет Ибн Синода болған деп бір кітапты оқып едім. Жақсы, жақсы, ал екіншісі? Екіншісі де сол курстан Кәміл Шәмшиев, оның дүнияны таң қалдыру ниеті теңдестерден үлкен. Біз мұғалімдерді 30 жыл арта қалдырды десем, қателеспеймін. Жақсы, бұл да институтымыздың бақыты. Ал, үшіншісі кім? Үшіншісі Қабыл Ғафурбеков.
Ол көп нәрсені алдынан түсінде көріп шығады екен. Ол да екінші курстан. Бұлардың барлығының екінші курсқа жиналып қалуы тосаттан болмаған шығар. Я, қарқай сар жерден, бірақ үшеу жақын дос. Айтқандай, Ғафырбек баққында жыл басында бір мәселен шешімін тапсырдым студенттерге. Ертеңінде Ғафырбек деканатқа келіп, кешегі мәселеңіздің шешімін алып келдім деді. Мен мәселенің шешімін көріп, жақсы, қайсы әдебиеттен пайдаландым дедім. Мен әдебиеттен пайдаланмадым, бұлардың бәрін түсінде көрдім дейді. Дұрыс, бұл мәселенің шешімі орыс тілінде, өзбек тілінде жазылмаған. Тек қана ақштың Калифорния штатындағы кітапханада Сми Дэвид деген алымның кітабында бар. Жақында сол университетке барғанымда салыстырып көрсем, бәрі тұппа тұры шықты. Өзімше, ей құда, ол бала уәли емес пе екен деп ойлап қойдым. Бәрекелді, сол үш жігітті де менің алдыма алып келің. Бір сәубетлесіп шетелге оқуға жіберейік. Жоғары білім министрлігінен хат кеп тұрыпты. Соған тайырлайсыз. Әйелі оған шекем уақыт көп, 3-4 ай уақыт бар. Шыда жақсы, мен оларды ертең алдыңыз алып кіремін. Мен оларға көбірек кітапханада болын деп, бірек сабақтан азат ет қойып едім. Мәйлі. Базарбай Сәрсенбаевич, сізге әумет яр болғай. Студентлерге һәм уақыт қырағы көзбенен қарап тұрын. Бір студент біздерден бір жақсы жетіскерлікке ерсе, институтымыздың бақыты. Болады.
Алло. Ассаламу алейкум, Ямин аға. Кеше мен сізді күттім, бірақ келмедіңіз. Маған уәде берген доляңыз қане? А, солай ма? Яхшы, онда өзіңіз берерсіз. Сәлем, Катерина. Бүгін ана байбатшалар келуі мүмкін. Егер келіп қалса, сен оларға укол салып, айтқан қылып отырмай яқшы ма? Ямин, сенің менен бүгін жақсылап сөйлесіп алайық. Қазір мені сенің наркоманларың ұлыма қызықтырмайды. Менің үлесім қане? Яқшы, яқшы. Үлесіңді кейін аласың. Елімі олардан ала тұқтымды алып болмадым. Не десең? Мені ақымақ қылмақшымсың? Я сенің не қылып жүргеніңді білмейді деп ойлайсың ба? Білемен, бәрін білемен. Менің үлесімді бермесең? Болды, жап аузыңды! Көрем селі, кім-кімді ақымақ қылатынын. Қалай, Катерина? Қалай? Қалай? Қалайсыз? Көкілемзардың көк байбатшылары. Келдіңіз бе? Келдік. Қарызларыңыз алып келдіңіз бе? Ау, әмме қарызыма деп, Ямин ағаға кеше машинымды бер құтылдым ғо. Және қандай қарыз? Ол сенің қарызың. Бұларды кіше? Енді бізде еш нәрсе жоқ. Онда сізлер үшін. Бұл жердің есіклер жауық. Катерина, біздерге азғантай берін. Сонша уақыттан бер клиент біз қо. Азғантай садақа бола ма? Ямин аға рұқсат берсе... Ол қайда өзі? Іште. Әне, өзі де кеатыр. О, бай отшалар. Келін, келін. Бар тұттым. Ямин аға. Аға, Ямин аға. Аға, бізге азғана берін. Байбатшылар, баға көтерілді. Енді қарызға жоқ. Өліп қосаңыз кім төлейді? Және бір машинның кілтін берсеңіз, екі шайыр ағайдың болыңыз. Болмаса не? Болмаса қайдасаң дұзақ. Ол дүнияға кете бересің. Ямин аға, өтінеш. Азырақ бері қойында, денем қалдырап баратыр аға. Бері ме? Акең машина алып кел. Болды, қаптама. Папам білсе өлтіреді оға аға. Не қылайын енді? Папаңа айт, түсіндір, ләжін тап. Әзір, әзір. Қоңырау етіп көрейін. Телефон қызмат көрсетіш дөйрақтан ташқарыда. Телефон ақ өзіңіздің зона обслуживания.
Папам телефону өшірілген. Әзір. Мамама қоңырау етіп көрейін. Алло. Алло, мама. Папам телефон неге өшік? Әділ, балам қаяқтасың? Бір жерде. Институтқа жақын жерде ме, мама? Папам тұжымысынан милициялар алып кетіпті. Қаяқтасың, балам? Қаяқтасың? Милиция? Ау, машина үйде ме, мама? Машина басып кетіп еді. Оны да алып қойыпты. Қаяқта жүрсің, әділ? Ямин аға. Папамды милициялар алып кеткен. Өтініш, азғантай берің. Папам шықса машинды әкеп береме аға. Енді папаң тамам. Машында жоқ. Ямин аға, жалынаман азғантай берің. Кені өлсем разыман аға. Өлетін болсаң қарыз қылып не қыласаң? Беймәлер, аяғын созда өле бер. Адам бәрбір 100 жыл жасаса да, 20 жыл жасаса да өледі. İnsan әдетте бір күн жасайды. Өтмеш ерте, келешек қараңғы. Тек бір ғана күн жасайсаң. Ямин аға, өтінем сізден. Бір мехрибан қылың. Бізлер үсіз жаста өліп кете береміз бе, Ямин аға? Ямин аға жан, Ямин аға. Мен қатты неғіп тұрмам. Ямин аға. Дайлығыз, бұған қаршық болмайды. Ямин аға. Өлім қақ. Як, Ямин аға. Ямин аға. Ямин аға. Біріншісен өлдіріп боп, кене өздеріміз өлеміз. Тауып бер демес ағам. Әй, скелет. Не өлдеп тұрсан? Кімге қол көтеріп тұрсаң сен, ә? Ямин аға, нәмәртсің? Әсірім, милицияға қоңырау етеме. Милицияны енді мен шақырамын. Сіздер маған құшым қылып атсыз. Шақыр! Шақыр! Олар терге уақытында әмесін біліп алады. Шақыр! Ямин аға!